Өзге де жаңалықтар. Біздің елде әрбір алтыншы қазақстандықтың денсаулық сақтау жүйесіне көңілдері толмайды. Себебі дәрігерлер науқастарды дұрыс қабылдап, емдеу шараларына жауапты қарайды дегенге халықтың көбі сенбейді. Бұл медицина қызметінің өткен жылғы жұмысына отандастарымыздың берген бағасы. Бүгін бұл жөнінде мәжілісте өткен үкімет сағатында денсаулық сақтау министрі Салидат Қайырбекова мәлімдеді. Жиында депутаттар тарапынан министрге қойылған сауалдарда сан болмаған. Көкейкесті сұрақтардың көбі халыққа көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын жақсартуға негізделген. Айбек Қобдабай жалғасын. Соңғы жылдары елімізде ана мен бала өлімі айтарлықтай азайған. Бұл осы мәселеге мемлекеттің нақты шара қолдана бастауының нәтижесі. Әрі адам ағзасына жасалатын әр түрлі күрделі операцияларды да қазір отандық мамандар мықтап меңгере бастады. Нәтижесінде былтыр 90-нан астам азаматқа трансплантация жасалған. Бірақ неге екені белгісіз, қазіргі халықтың дені дәрігерлер қауымының қызметіне күмәнмен қарайды. Тәуелсіз әлеуметтік зерттеулердің нәтижелері бойынша сауалға қатысқандардың 82% денсаулық сақтау саласының қызметіне қанағаттанбаған. Яғни әрбір алтыншы қазақстандықтың денсаулық сақтау жүйесіне көңілі толмайды. Біз бұл мәселені шешу жолдарын былтырдан бастап қолға алғанбыз. Келешекте де жалғастыра беретін боламыз. Еліміздегі денсаулық сақтау ұйымдары былтыр 6000 түрлі іс-шаралар өткізген. Семинар, акция, тегін кеңес, тағы басқа деп кете беретін бұндай шараларға 15 миллион тұрғын қатысқан. Алайда спорт залдарға баратын немесе өзін өзі үнемі күтетін бұқараның саны болса, жоғарыдағы көрсеткіштің 10%-на да жетпейді. Оның үстіне бүтін бір саланы өздері ғана басқаратын министрліктің ішкі жұмысында бұдан басқа да түйткілдер көп. Бүгінгі денсаулық сақтау саласындағы басқару жүйесінің дұрыстығы күмән туғызады. Қараңызшы, осы министрліктің өзі денсаулық сақтау саясатын атқарады. Өзі емдеу процесіне қаралсады. Өзі сол шараның бәрін бақылайды. Өзі бүткіл медициналық статистиканы жүргізеді. Айтыңыздаршы, осындай басқаруда бәрі объективті болуы мүмкін бе? Қазір отандық емханаларға 4000-ға жуық дәрігерлер жетіспейді. Министр бұл тапшылықтың орнын 2020 жылға дейін толтырамыз деп отыр. Дегенмен депутаттар маман тәрбиелеу бір бөлікте, науқасқа жауапкершілікпен қарау бір бөлік әңгіме дегенді айтты. Тісін емдейім деп тілін кесіп тастап атқандар, ер адамды жүктіп тастап атқандар бар ғой, енді көбейіп келе жатыр сондай фактілердің барлығы. Енді ол бір керемет білімділікті талап етпейді, ол жауапкершілікті талап ететін дүние жаңа. Солында қалай сол жазған қағаздың өзіне қарамағандығы ма? Сондай адамдарды мен ойлаймын жаңағы бір кәдімгідей көрсетіп айту керек жаңа. 1995 жылы денсаулық сақтау жүйесіне бөлінген қаржы 30 миллиард теңге болса, былтыр бұл саланы дамытуға 739 миллиард теңге жұмсалған. Яғни министрліктің бюджеті жыл сайын орта есеппен 1,5 есе артып отырған. Мемлекет қазынасы қаржыландыратын бірде бір салалық ведомствоның бюджеті бұндай қарқынмен дамымағанын айтқан депутаттар министрден сан емес сапа үшін жұмыс істеуін талап етіп тарқасты. Айбек Қобдабай, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.